Қазақ елі эфирде жүректерді тоғыстырған, екі жартыны бір бүтін ететін сіздердің сүйікті бағдарламаларыңыз Қосылайық бағдарламасы басталды. Негізі қатысушылар енді өтірік күліп жатсыздар ма, шын күліп жатсыздар ма? Болып жатқан жағдайлардан кейін сені қиындау болып жатыр. Кім күледі қазір, шын күледі, немесе өтірік күледі дегендей. Сіздер сияқты менде де шок. Расымен де, өйткені мені дереу декреттік демалыстан дәл бүгін таңертеңгісін айтып алдыртқан болатын. Себебі мені білесіздер, декреттік демалыста болатын, мен мүлдем жұмыста жоқ едім, бірақ бір осындай жағдайларға байланысты, немесе қатысушылардың кесірі дейміз ба, арқасы дейміз ба, осындай студияға бірден жүргізуші ретінде келіп қалдым. Енді білмеймін, қалай қарсы аласыздар, құрметті көрермен? Осындай сіздердің жылы шырай жүздеріңізбен бағдарламамызды дәл осындай көңіл күйде бастайық. Енді мен мұнда танымайтын біраз қатысушы бар. Сырттай ғана мүмкін таныс шығармыз бір-бірімізбен, бірақ бет-бе-бет, жүзбе-жүз бір-бірлерімізді танымаймыз. Мүмкін Ерханды мен мүлдем танымайды екенмін, аты жөніңізді ғана біледі екем. Айбат, сізді танымаймын, жақынырақ әлі де таныса жатармыз. Енді танымаймын дегенге ренжімеңіздер, сіздер жұлдызсыздар ғой, үйтіп айтып жатқаным. Мүмкін жат естіліп қалған шығар, бірақ шынымен де танымайды екен, өйткені декреттік демалыста білесіздер ғой, үйде отырған аналармен жақсы түсінетін шығар енді. Бала шағамен, ары-бері ырду-дырдумен кейде теледидарға қарайтын уақытта болмай қалады. Сол себепті дұрысынан түсініңіздер, көшеде дәл мен сияқты, ой, сізді танымаймын ғой деп қалса, ренжімеңіздер дегенім ғой, жұлдыз болып кетіп жаңағыдай өткенде қатысушылар сияқты деген ой ғой енді кішігірім. Жақсы, ізбасар, қалыңыз қалай? Не жағдай болып жатыр? Менде ешқандай хабар жоқ, менде ештеңеден хабарым жоқ. Білмеймін енді, мен төбемнен жай түскендей болып жатыр, өйткені бұндай мәселе, білмеймін, тарихта болмаған дейміз ба, жұлдыз ауруына соншалықты шалдығып, ұзағынан ауру деген ол өте үлкен, қиын негізінде. Ал, қош келдіңіз. Енді Альмира ханым, қош келдің. Енді маған бір кішкене бір 2 минуттай сөз бере тұрасыздар ма? Сәл бір кішкене айтып кетсем, бір ешқаны нетпей. Туған күнмен құттықтайсыз ба, әлде ренішіңіз айтасыз ба сізде? Кімді? Туған күнмен құттықтайын деп жатсыз ба, біреу әлде реніш айтайын деп жатсыз ба? Сол жайт туралы айтып кетейін, өйткені мен кеше эфирге келген жоқпын. Енді жаңа Альмира, енді қош келдің, жаңа келген қатысушыларға айтып жатсың, танымаймын деп жатсың. Енді дұрыс қой, енді сені көріп енді сырттай біледі. Бұл сені де таниды, сені таниды. Кішкене сәл таңлайын көтеріп қойыр, кірген кезде біраз қорқып кетті, танымайтындар сені. Қорқатындай, тіпті бір жауыз кіргендей қылдыңыз ғой. Альмира, енді о бастан енді біз білеміз ғой сені енді. Енді сен декретке кеткен күннің өзінде де біз мысалы бұл жерге сенің атыңды постоянно айтамыз бұл жерде. Жаңа келген қатысушыларға. Қорқытпаймыз. Бұрында кішкентай балаларды бабай келе жатыр десе, сөйтіп қорқып қалады, дәл солай қорқытып қойған сияқты ғой. Әйтпесе шынымен де жаңадан келген қатысушылардың түрі тіпті маған ұнап отырған жоқ қазір. Маған былай ала көзбен қарайын десе ыңғайсызданып отыр, былай қара көзбен қарайын десе де ыңғайсызданып отыр да. Жоқ, мысалы бір кездер болады, мысалы тәртіпке бағынбай кеткен, жаңадан келген қатысушылар болған кездерде, ай осы кездерде Альмира болған кезде бір сығып алатын еді ғой дегендей ғой енді. Сол сияқты. Қайдам енді оның артында тағы не айтқаныңызды. Жоқ, болған жайт, Альмира, шыны керек енді бәріміздің көкемізге кішкене. Ізбасар, енді сізге халық сенеді, сізді жақсы көретін фанаттарыңыз да, оқырмандарыңыз да, сіздің көрермендеріңіз де көп, былай қатысушы ретінде қараған кезіңізде, әнші ретінде де бәлкім, сіз енді өзіңіз халыққа түсіндірсеңіз, мұнда не болып жатыр, маған да түсіндіріп өтсеңіз, шынымен де мен көрермен сияқты келіп отырмын дәл қазір. Енді көрермендер қазір дұрысынан түсінбей ма білмедім, мынау шығып алып жүргізуші ғой, неге дым білмей отыр деген сияқты. Бірақ расымен де менде ешқандай хабар жоқ, не болып жатыр, жарты қатысушы қайда, жүргізуші қайда, менде де ешқандай ақпарат жоқ, расымен айтайын. Енді Альмира, былай ғой, алдында болған жайттың енді ортасында көпір болып жүрген мен шыны керек. Өйткені оның мәселесі әлі редакторлермен кетіп келген қатысушыларға жолыққан жоқ. Енді кеше келгендер енді кім Айдана мен кім тема болды. Жарайды, енді бұл жерде енді нағыз енді дау шыққан кезде бұл жерде Ақтөремен кім болып отыр ғой, Хаму. Енді редактормен екеуінің ортасында көпір болып отқан. Мен енді жалпы айтқан кезде Альмира, шыны керек,